Жер жүзінен Чилиде қосымша әлеуметтік жеңілдіктерді талап етіп мыңдаған адам ереуілге шықты. Оларды тарата алмай әлекке түскен полиция амалсыз ереуілшілерге көзді жасаурататын газбен суық су шашты. Демонстранттар үкіметтен денсаулық сақтау мен білім салаларына және инфрақұрылымға бөлінетін қаражатты ұлғайтып, жанармайға субсидия беруді талап етіп отыр. Пәкістанда да ереуіл. Дүйсенбі күні Исламабад көшелеріне жүздеген адам шығып, ел аумағынан Ауғанстандағы НАТО күштеріне жүк жеткізілетін жолдардың қайта ашылуына наразы білдірген. Шеруге жиналған жұртшылық Американы сатқындар деп айыптады. Есте болса, былтырғы жылдың соңында коалицияның әскери ұшақтары Ауғанстанмен шекараға жақын жерде шабуылдап, 24 жергілікті сарбазды мерт қылған еді. Бұл оқиғадан кейін пәкістандық үкімет жолдарды жауып тастаған болатын.